Сәлем достар, бүгін біз 1138 бөлімнің мұқабасына назар аударамыз. Суретте тақта отырған алып мүйізді тұлғаны көреміз. Бұл, бір кездері қуатты қарақшыға қызмет еткен, Кайдоға бағынышты болған 7 тыңшының бірі. Оның айналасына жиналған адамдар, сәнді бөлме және еркін отырысы оның ықпалын көрсетеді. Ол өзін патшадай ұстап, айналасындағылардан құрмет талап еткендей. Қысқаша One Piece мангасын талқылауды бастаймыз. Екінші бет. Қарлы боран ішінде 2 адам алға жылжып келеді. Олардың алдында алып мүйізді жауынгер Локи тұр. Оның денесін шынжырлар қоршап, ол ауыр тыныс алып, мысқылдай күледі. Локи қарсы алдында тұрғандарға қарап, қызыл шашты адам туралы сөз қозғайды. Ол олардың сол адаммен байланысы жоқ екенін меңзейді. Қар жан-жаққа ұшып, алып дене қозғалады. Бірақ кетіп бара жатқан 2 адам сабырлы. Олар Шамрок пен Гунко. Екеуі де Локиге мән бермей, тыныш қадаммен алыстап барады. Сол сәтте Шамрок суық үнмен мұндай сұрақтарға сенің басың жетпейді дейді. Қарлы даладағы бұл кездесу үлкен қақтығыстың алдындағы үнсіз белгі. Үшінші бет. Локи бұл жағдайдың еріксіз қызығушылық тудыратынын айтып, 2 әлемнің қарама қарсы тұрғанын меңзейді. Шамрок сабырмен жауап береді. Ол оның жеке шешімі емес екенін айтып, тек бір адамды көру үшін келгенін айтады. Кейін маңызды құпия ашылады. Қарақшы оның өткенінде айырылып қалған егіз інісі. Яғни Шанкс пен Шамрок егіз бауырлар. Бірі қарақшылар әлемінде, бірі басқа жолды таңдаған. Бұл шындық жағдайды одан әрі шиеленістіре түседі. Локи бұл сөзді естіп, мысқылдай күледі. Ол олардың туыстығы оның өшпенділігін одан сайын күшейтетінін айтады. Соңында Локи шынжырын қозғап, егер мен босасам, екеуің де менен жақсылық күтпеңдер, деп қауіп төндіреді. Локи достарының қандай тағдырға тап болғанын көргеннен кейін, енді Шамрок та өз жазасын тартпайынша тынышталмайтынын айтады. Оның сөзі ашық қорқыту. Шамрок сабырлы күйде қылышын суырып алады. Ол, оған қолымды бұлғаудың да қажеті жоқ деп қарсыласты өз емес, басқа бір нәрсе тоқтататынын меңзейді. Сол сәтте ол қысқа ғана бұйрық береді. Цербер. Қараңғыдан 3 басты қорқынышты жыртқыш пайда болады. Ол ырылдап, Локиге қарай ұмтылады. 5-ші бет. Шамроктың бұйрығымен пайда болған алып 3 басты жыртқыш Цербер толық көрінеді. Ол қарлы далада ырылдап, 3 басымен бірдей шабуылға дайын тұр. Бұл жыртқыш ежелгі грек мифологиясындағы өлілер әлемін күзететін алып 3 басты ит. Оның әр басы бөлек ырылдап, қарсыласын қорқынышқа салады. Локи мұндайды күтпегендей таң қалып, бұл тағы қандай сұмдық, деп айқайлайды. Бірақ Шамрок сабырлы. Ол қысқа ғана менің қылышым деп, бұл жыртқыштың оның күшімен байланысы барын меңзейді. Цербер ырылдап, шабуылға дайындалуда. Ал Локи шынжырда болса да қарсы тұруға дайындалып жатыр. 6-ші бет. Цербер бірден шабуылға өтеді. 3 басы бірдей ырылдап, алып денесімен Локиге қарай ұмтылады. Оның өткір тістерімен қара жалынға ұқсас аурасы айналаны қорқынышқа толтырады. Локи таң қалып, бұл не сұмдық, бұл қобыжық па, деп айқайлайды. Бірақ шабуыл тоқтамайды. Цербер бірнеше бағыттан қатар соққы жасап, қарсыласын жан-жақтан қысымға алады. Сол сәтте Гунко асығыс ескерту жасайды. Командир, өзіңіздің бар екеніңізді білдіртпеңіз. Бізге ұшып кететін уақыт келді. Шамрок сабырлы түрде, ұстаңдар, деп бұйрық береді. Ол жағдайды бақылауда ұстап тұр, бірақ шайқасты созбай, кетуге дайын екенін көрсетеді. 7-ші бет. Цербер Локиді тізбектермен бірге артқа ұшырып жібереді. Локи бірден есін жиып, шегінбейді. Бірақ қобыжықтың алып аузы қайтадан оған қарай ұмтылады. Қауіпті жағдайдан ол әрең сытылып шығады. Жоғарда тұрған Шамрок пен Гунко жағдайды бақылап тұр. Олар шайқасқа араласпай, тек кетуге дайындалып жатқандай. Шамрок салқынқанды түрде. Егер тірі қалсаң, келіп мені өлтіруге талпына аласың. Мен кез келген уақытта айқасуға дайынмын, деп Локиге ескерту жасайды. Ал төменнен Локи, «Ей, не дедің?» деп айқайлайды. Локи ашуға мініп, шынжырларын сілтеп қарсы шабуыл жасайды. Ол қар астын қопарып, қарсыластарын күшпен жан-жаққа ығыстыруға тырысады. Алып денесімен ол шайқастың бағытын өзгертуге әрекет етеді. Ол айқайлап, қарғыс атсын сендерді, оңбағандар, деп ашуын төгеді. Бірақ қарсы жақ сабырлы. Шамрок тыныш дауыспен жағдайды бағалап, жақсы. Бірақ кімді дәл
тағы біреуімізді іздеуді бастайық. Алдымен олардың балаларынан бастаймыз. Олардың бәрін бақылау қиын, деп жоспар құра бастайды. Бұл кезде Цербер қайтадан ырылдап, шабуылға ұмтылады. Локи қарсы тұруға тырысса да, оның қозғалысы шектелген. Локи айғайлап, ей, тоқта. Мені осылай түйреп өтсе, тіпті мен де шыдай алмаймын, деп ауыр соққыдан қиналады. 9 бет. Оқиға Эльбаф аралындағы Аураст қамалына ауысады. Мұнда алыптар арасында қызу талқылау жүріп жатыр. Олар қызыл шашты туралы тараған хабарға сенбей отыр. Луффи, өтірік, Шанкс ешқашан себепсіз шабуыл жасамайды, дейді. Басқалары да күмәнмен қарайды. Олар Эльбафқа келген адамның шын мәнінде Шанкс екеніне сенбейді. Зоро, бізде аң-таң болдық. Оның бұл қамалға келуінің не қажеті бар, деп сұрайды. Біреулер тіпті оған ұқсас басқа біреу шығар, деген болжам айтады. Осы сәтте Шанкс туралы жылы пікір айтылады. Оның көңілді, әділ адам екені, ешқашан себепсіз шабуыл жасамайтыны айтылады. Нами, айтқандарың шын болса да, ол ешқашан Шанкс болуы мүмкін емес, деп кесіп айтады. 10 бет. Алыптар Шанксқа ұқсайтын адамның кім екенін талқылауды жалғастырады. Бірі, олар бауырлар ма, әлде басқа бір байланыс бар ма, деп күмәнданады. Енді біреулер бұл жай ғана ұқсастық болуы мүмкін екенін айтады. Бірақ кейбірі керісінше, Шанкс болуы әбден мүмкін, деген ой тастайды. Осы кезде Луффи Намиге қарап, егер біреу берілмері туралы жаман сөз айтса, сен де ашуланар едің, сен де соған қосыласың ба, дейді. Ал Луффи сабырлы түрде жауап береді. Ол Шанкстың өткенін еске алып, ол өзін отбасы деп Роджер мен Рейлиді санаған сияқты. Роджер қарақшыларының басқа мүшелерінде, Баггиден басқа, дейді. Сосын Луффи шындықты мойындайды. Бірақ мен білмеймін. Ол қарақшылардың кемесінде өскен. Шынымды айтсам, мен одан ешқашан отбасы туралы сұрамаппын. Луффидің бұл сөзі бәрін ойландырып тастайды. 11 бет. Фрэнки тобы алып ағаштар әлеміне экскурсия жасап жүр. Олар тұрған жер сирек кездесетін, қасиетті саналатын алып ағаштар мекені. Мұндай ағаштар сыртқы әлемде өте қымбат бағаланады. Бірақ жергілікті адамдар үшін бұл қарапайым көрініс. Қайда қарасаң да айнала толған алып ағаштар. Фрэнки бұл ағаштардың бағасын ойлап таңырқап қалады. Ол мұндай байлықтың бос тұрғанына таң. Сол сәтте үлкен әйел Репли оған қатаң ескерту жасайды. Оның айтуынша бұл ағаш қасиетті. Оны кесуге болмайды. Репли тіпті егер ағашты кесіп алса, алыптар байқамайтын жерге тығып әкету керек екенін әзілдей отырып айтады. Бұл сөздермен ол Фрэнкидің ойының қауіпті екенін меңзейді. Осы кезде Фрэнки жердегі тасқа қашалған суретті байқайды. 12 бет. Тасқа қашалған суретті мұқият зерттеген Репли оның өте көне екенін айтады. Оның болжамынша бұл фреска шамамен 800-ден 900 жыл бұрын салынған болуы мүмкін. Суреттер қарапайым балалардың сызбасына ұқсайды, бірақ тарихи құндылығы орасан зор. Уақыт өте келе бұл суреттер ағаштың діңіне қашалып, тасқа айналып кеткен. Демек, олар сонау ерте заманда өмір сүрген балалардың шынайы естелігі болуы мүмкін. Егер бұл болжам рас болса, онда бұл жердің тарихы өте тереңде жатыр. Фрэнки бұл туралы Робинге міндетті түрде айту керектігін ескертеді. Ал Репли кенет маңызды қорытынды жасайды. Бұл суреттер бос ғасыр кезеңінде салынған болуы ықтимал. Бұл сөз Фрэнкиді қатты таң қалдырады. Себебі бос ғасыр әлем тарихындағы ең құпия уақыттардың бірі. Фресканы қарай отырып кейіпкерлер тағы бір маңызды нәрсені байқайды. Суреттерде әртүрлі нәсілдер бейнеленген сияқты. Бұл олардың бұрын басқа халықтармен байланыста болғанын, тіпті соғысқанын көрсетуі мүмкін. Алайда суреттегі кейбір бейнелер алыптарға ұқсамайды. Бұл белгісіз өркениеттердің болғанын меңзейтіндей. 13 бет. Репли фрескаға қарап, бұл көрініс тек бір баланың арманы болуы мүмкін екенін айтады. Мүмкін осы суреттер арқылы бала өз әлемін, өз қиялын тасқа мәңгілікке қалдырған болар. Ал бұл арман бүгінгі күнге дейін жеткен көне тарихтың бір бөлігіне айналған. Осы кезде топ Эльбафтың мектебіне келеді. Мұнда балалар сабақ оқып жатыр. Мұғалім олардың мұқият тыңдауын талап етеді, ал сынып іші шат күлкіге толы. Бұл алыптардың да өз білім жүйесі бар екенін көрсетеді. Келесі сәтте олар алып кітапханаға назар аударады. Бұл жерде Робин, Чоппер және Саул кездеседі.
Саул олардың қолына түскен көне жазбалар туралы түсіндіреді. Оның айтуынша, Эльбаф туралы бізге жеткен аңыздардың көпшілігі осы жазбаларға негізделген. Саул бұл жазбалардың түсіндірмесі әртүрлі болуы мүмкін екенін атап өтеді. Өйткені уақыт өте келе аңыздар өзгеріп, әркім өз түсінігіне қарай жеткізген. Робин жазбаның атауын байқайды. Бұл Харли деп аталатын өте көне кітап. Ол Эльбаф тарихының маңызды дерек көзі болуы мүмкін. Чоппер таңғалып, кітаптың үлкендігіне назар аударады. Ал Саул оның тым ескі екенін айтып, барлық мәлімет соның ішінде сақталғанын меңзейді. Осылайша, Робин, Чоппер және Саул Эльбафтың ұмытылған тарихын ашатын көне Харли кітабын зерттеуге кіріседі. Саул қолындағы көне Харли кітабын ашып, ішіндегі мәтіндерді оқи бастайды. Робин қызығушылықпен кітапты оқуға рұқсат сұрайды. Саул болса, бұл аңыздардың әрдайым әңгімелеушіге байланысты өзгеріп отыратынын айтып күледі. Осы кезде Робин маңызды түсініктеме береді. Оның айтуынша, Эльбаф жауынгерлері сенетін күн құдайы туралы аңыздар бүкіл әлемге таралған. Бұл Ника жайлы әңгімелер. Әр жерде әртүрлі айтылғанымен бәрін біріктіретін бір ерекшелік бар. Ол әрқашан күліп, ырғақпен билейтін кейіпкер. Саул кітаптағы мәтінді жалғастырып оқиды. Аңыз 3 бөлімге бөлінетіні айтылады. Бірінші бөлімде ежелгі әлем туралы баяндалады. Онда қатты жердің үстінде лап етіп от тұтанды деген жолдар кездеседі. Бұл оқиға адамзат нәсілінің басталуымен байланыстырылуы мүмкін. Робин мұқият тыңдап, мәтінді толық түсіну үшін кітапты өзі оқуға рұқсат сұрайды. Ал Саул болса, аңызды оқи отырып көңілді күйге еніп, ырғаққа еріп күліп жібереді. Осылайша, көне Харли кітабындағы Ника туралы аңыз кейіпкерлерді әлемнің ең ежелгі құпиясына жақындата түседі. 15-ші бет. 1138-ші тарау соңы. One Piece әлеміндегі тасқа салынған тарих. Көне Харли кітабы 3 әлем туралы аңызды баяндайды. Алғашқы әлемде адамзат отты игеріп, дамуға ұмтылады. Бірақ ашкөздікпен тыйымды бұзу оларды апатқа келеді. Күн құдайы қаһарланып, әлемді жалын шарпиды. Қанды шайқас басталып, алғашқы әлемнің дәуірі қайтып келмейтіндей болып аяқталады. Екінші әлемде тыныштық орнағандай болады. Орман тәңірі тіршілікті қайта жандандырады. Бірақ бұл тыныштық ұзаққа созылмайды. Соғыс қайта тұтанып, теңіздер долданып, қанға боялады. Адамдар өздерін құдайға теңеп, тағы да апатқа ұшырайды. Осылайша екінші әлемде құлайды. Ал үшінші әлемде хаос үстемдік етеді. Жарық сөніп, қараңғылық жайлайды. Бірақ үміт әлі бар. Күн қайта оралады. Күн құдайы күліп, жарық шашады. Таң атады. Ұзақ уақыттан кейін қайта қауышу мүмкіндігі туады. Бұл жоғалған тарихтың жұмбақ аңызы, 3 әлемнің тағдыры және болашақта болатын соңғы таңның белгісі. Осылайша көне жазба жаңа дәуірдің басталуын меңзейді.